Ал енді құрметті достар, құрметті көрермендер, біз бүгін демалыстамыз, ыстық суда демалып жатырмыз. Мына жерде міне кешегі тамақ жасаған, ас әзірлеген құралдарымыз тұр. Мына жерде Ұлан деген жігіт. Ассалаумалейкум. Ол жерде Мақсат деген жігіт судан шықпады, уже 1-2 сағат, білмеймін енді. Барып көрейік. Түннен бері болды. Түннен болды, түнде кешке жоғалып кеткен жігіт бүгін ертеңсін қарасақ әлі суға шомылып жатыр. Қалай екен демалыс мына жерде, бірақ атын атамай-ақ қой. Өйткені демалыс жер ештеңке төлеген жоқ. Қалай демалыс қалып жатыр енді? Демалыс жақсы, әдемі. Мына бүгін әріптестерменен кешегі түні келгенбіз. Алматыдан 250-270 километрдей жерге. Енді мына жерде мынандай бір үйді сыймайды еттік, әдемі. Бағасы қажет болса айтайық десең. Бағасы 70 мың екен. Мынау бассейн. Жақсы, тамаша. Ана жерде закрытый бар. Бәрі окей. Әріптестерге рахмет. Өстіп бірлігіміз ажырамай, ауызбіршілікте шақпылап ойнап күліп жүре берейік. Давай. Тарихшыларға сәлем. Тарихшыларға от души сәлем. Ал енді мына жерде көріп отқандай сіздер Мейірбек деген жігіт мені тамақ жасайын деп отыр енді. Біраз кішкене осы кісіден интервью алып жіберсек ал. Ал Мейірбек, не жасайын деп жатсың мына жігіттерге? Өзің бүгінгі жігіттерге қуырдақ өзіміздің. Тауда жасалынатын кәдімгі қазақтың жасап жүрген қуырдағын жігіттерге пісірейік деп жатырмыз. Таза етпен. Қандай, ненің етінен жасайын деп жатсың? Қойдың еті мынау. Қойдың етінен қуырдақ. Бірінші не істейміз сонда? Бірінші еттерді турап дайындап аламыз. Майды қыздырып қойдық қазанға. Құйрық майды ерітіп, қайнатып, қуырып алдық. Енді етін турап дайындаймыз да қазанға саламыз. Соған дайындық. Сүйектерін жек алып қоямыз. Негізі өзің тамақ жасаған жақсы көресің ғой деймін. Неге любительский үйренгенім. Орысша айтқан кезде меню дейді ғой. Иә. Тағамдардың қандай түрлерін жасап білесің? Сірне, қуырдақ, палау жасап жүрген. Далада пісірілетін сірне көбіне. Және үй жағдайында пісіреміз. Өзбекті ағайындарымыздың пісіріп жүрген палауы. Және де ауғандардың қаури палауын пісірген. Осы екі палау. Және көбіне тауда дайындалатын тағамның түрі сірне ғой. Сенің негізі тағамдардың бәрі етпен байланысты екен. Бәрі таза ет. Біздің қазақтың қанына сіңген. Етсіз жүре алмаймыз ғой. Қасқырдың өзі алады біз тамақ істеген кезде. Ерік қазір балта алып келуге кетті, себебі балта бізге мына қойдың сүйектерін бөлшектерімізге қажет. Мына жерде Мақсат деген жігіт ыдыс аяқты тазарту процесінде. Балтаны чонжыдан бері алып келдім, оңай шықпата алмай. Жоқ екен іштен келесі алып келу керек екен балта. Таптың ғой әйтеуір балтаны? Таптық, сваркілеп жасатып сразу. Қазір енді біз қуырылған қойдың майын алып тастаймыз. Қазаннан. Мына жаңа қойдың құйрығын қуырып алдық қой. Соны кішкене басу үшін сәл чеснок қосып жібереміз. 4-5 тал. Қазір. Соған дайындық. Енді еттерді қуыруды бастаймыз қазанда. Бірінші сүйектерден бастаймыз. Және жандарына чесноктарын саламыз. Қазір үлкен перістіріз. Тамағымыз да дайын болып қалды. Картофель пісуге аз қалды.
Тамақтың дәмін көзу үшін үстіне укроп септік. Қазір қамамызды картоптың ғана пісуін күтеміз. Міне картопты аз қалды пісуге. Болды, езіліп тұрыр. Сойыңды. Қазір жап-жат қуырылып жатқан қуырдағымызға тұз саламыз. Кішкене үстіне пияздан қосамыз. Пияздан қосамыз. Не андақ астындағысы? Қойдың құйрығы қуырылған. Және оны бүйтіп аласыздар да пиязбен бірге. Өте дәмді десе. Жасамайды болдық қой? Жасайды. Сұрайын ба, дейін босат берсем. Әзірлеп атқан кезде біз мына жақта ыстық суға шомылып шығайық. Ішінде, бассейннің ішінде ыстық су бар. Есігін ашсаңыздар. Тереңдігі 1,60 сантиметр, 1 метр 60 сантиметр жерде орналасқан ыстық су. Қазір ішіне біз түсіп көреміз. Бұның ішіне. Ыстық су, ыстық. Оп, бисмилля. Судың іші өте ыстық. Және бұлай тұратын болсам, менің иегімнен келеді су. Судың көлемі. Су ыстық. Судың пайдалы екенін бірінші судан түскеннен ақ білесің. Және де бұл суға енді өзім бірінші рет келіп отырмын, көрген емеспін енді. Кері әсерін пайдаланып, бірақ әр нәрсенің өзінің кері әсері болады ғой. Көп түсіп қоятын болсаң, кері әсері болуы мүмкін дейді. Сол себептен сумен көп, жердегі сумен көп ойнамаған дұрыс. Суға түсу процесі жалғасуда. Мына жердің өзі пар сияқты болып кеткен, мына жердің астында ыстық су ұрып тұрады жердің астынан. Сонымен осындай. Мына жерден су. Тимур ағама рахмет. Видео камерасын алып жүріп ескертіп қалдырды. Мобилограф. Ал енді кеттік. Қалай екен су? Керемет, әдем су екен. Табас су екен. Су екен су. Әдем. Бізден салатын кепсердің ыңғайы болмағандықтан осындай әдіспен саламыз еді. Горячий источник. Sevgisi arası. Oy hadi. Тоқта. Şaş. Bitti. Лимонның сығындысы. Лимонның сығындысы. Мынандай тамақты қалай жемейсің? Натуральный қолымен, натуральный саусақтармен қысып беріп жатқан кезде. Еріктің қолынан біршін чай жібереген. Именно еріктің қолынан дейсің ғой. Енді ерген сен қолыңнан қашан чай ішеміз, енді құдай біледі енді. Пока возможность бар кезде ішіп алайық. Жігіттер астарын дәмді болсын мынау. Ас болсын. Мейірбектің жасаған жаңағы қуырдағы мырза. Жігіттер ас болсын, кеттік. Орыста тұршы. Бұны керемет бағанан бері видео түсіріп жатыр, бірақ қазаннан алған түсірмей қаптық бізде. Қазанды ұмыт кетсіңдер ме? Мінекейлеріңіздер демалыс бітіп, құдай қаласа мен ауылға қарай шығайық деп тұрмыз.
Басымыз бүтін. Санымыз жүзек. Енді аман есен үйге жетіп алсақ, Құдай қаласа. Ауданның тарихшыларының бүгінгі демалысы бітті. Келесі демалыс болып жатса түсіреміз, Құдай қаласа. Ал енді демалыс ұнады ма, жігіттер? Жігіттерге рахмет, тарихшыларға. Үйге қайтып баратырмыз мен, Құдай қаласа. Сонжадан қайттық. Жас демалыс болды. Екі орыстың қызы қақпалды ғой. Ойынан шығарған бір орыстың қызы бар мақсатта. Пелдан туғызған. Пелға сай ертегілер дегісі. Соған қол жете алмай жүр сол. Армандар орындала ма білмейміз енді. Армандар орындалады. Оны енді келесі сюжеттен көресіздер. Мен айтамын да, армандар орындалады, сол екі орыс қызынан құтыламай қалып жүрмесе болды ғой. Басында бәле болды. Екі орыс қыз.